Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Мен есімім Есемесов Айдар Абугалиевич. Мен дәрігер радиологпын. Бүгінгі тақырып компьютерлік және магниттік резонанстық томографияларына зерттеулеріне дайындық. Компьютерлік томография немесе магниттік резонанстық томографиядан өтпес бұрын зерттеуге дұрыс дайындалу маңызды. Бұл зерттеудің дәл әрі қауіпсіз өтуіне көмектеседі. Зерттеу алдында міндетті түрде дәрігерге аллергиялық реакцияларыңыз, жүктілік жағдайыңыз туралы хабарлаңыз. Сондай-ақ ағзаңызда кардиостимулятор, импланттар немесе металл конструкциялар болса, бұл туралы да алдын ала айту қажет. Егер зерттеу контрастты зат қолдану арқылы жүргізілсе, сізге бірнеше сағат бойы тамақ ішпеу ұсынылуы мүмкін. Сонымен қатар, бүйрек ауруларыңыз немесе бұрын контрастты препараттарға реакция болған болса, бұл туралы міндетті түрде дәрігерге айтыңыз. Зерттеу басталар алдында барлық металл заттарды шешу қажет. Әшекей, бұйымдар, сағат, көзілдірік, белдік. Процедура кезінде тыныш жатып, қозғалмау өте маңызды. Бұл анық және сапалы суреттер алу үшін қажет. Дәрігер немесе рентген лаборант сізді көрші бөлмеден бақылап отырады және байланыс жүйесі арқылы сізді әрқашан ести алады. Компьютерлік томография әдетте бірнеше минутқа ғана созылады. Ал магниттік резонанстық томография сәл ұзақ болуы мүмкін. Орта есеппен 15 минуттен 30 минутқа дейін. Зерттеу ауыртпайды. Ең бастысы медициналық қызметкерлердің нұсқауларын орындау. Егер процедура барысында қандай да бір жайсыздық сезінсеңіз, бұл туралы маманға міндетті түрде хабарлаңыз. Біздің орталықта 1,5 Тесла, 3 Тесла және заманауи КТ аппараттары бар. Сапалы диагностика сіздің денсаулығыңыз үшін.